Шын хәкім сөзің асыл баға жетпес, бір сөзің мың жыл жүрсе дәмі кетпес. Бұл Мағжан Жұмабаевтың Абайға арнауы. Расымен-ақ Абай сөзі, Абай жыры әрбір жасқа жол ашады. Бірі бүгінгі бағдарламаның қонағы Әлбек Байбол. Қош келдіңіз. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай шығармасына тоқталамыз? Абайдың тоғын шығар сөзі. Мархабат. Мен өзім қазақпын. Қазақ жақсы көрем бе, жек көрем бе? Жақсы көрсем, қылықтарын қоштамасам керек еді. Деп басылатын тоғыншы қара сөзі. Бұл жерде тәпсірлік бітсім. Бұл жерде өз елін, өз ұлтын жақсы көретін адамның екі қасиетіне де бір жағынан көңіл толмау, ал бір жағынан сол көңіл толмаған нәрсені олқылықтың орнын қалай толтырсақ болады деген жанның бір ішкі жанайқайы білінеді. Мен осы тоғыншы қара сөздің желісі бойынша құдайым берсе бір драма жазым келеді. Бұның формасы монодрама болады, яғни бір кейіпкердің бойында екі түрлі қасиеті болуы және сол жолда өзімен өзі күресуі, өзін өзі түзеуі, ал шығарма соңында ол нақты бір үлкен философияға келіп түсініп, соңында осы қара сөзді оқып аяқталады. Мен осындай монодраманы жасам деген ниеттемін. Керемет, оны қашан көреміз, қашан жарыққа шығады? Әзірге ой санамда пісіріп жүрм. Бұл енді тоғыншы қара сөзі, жалпы Абайдың қай қара сөзі болмасын, қысқа прозаистика негізделген ғой. Ал ары қарай оны дамыту, оған кейіпкерлер жүйесін жасау, оның формасын әзірлеу, оның ішіндегі қалған диалогтар бәрін ол әлі ойланатын нәрсе. Бірақ бағана айттым ғой, мына жек көрумен сүйі, күйініш пен сүйініш, махаббатпен ғадауат, ақ пен қара секілді осындай қарамайшылықтан тұратын түрлі жағдаяттардың ортасындағы кейіпкердің жанайқайы. Яғни жалпы Абайдың кез келген шығармасын алсақ, соның ішінде осы тоғызыншы қара сөзін алғанның өзінде де Абай адам жанының жаңағы емдеушісі өз екенін, және де адам жанының емдеушісі оның ізденісі, білімі екенін ашып айтады. Иә, енді тоғызыншы қара сөзіне толығырақ тоқталайықшы. Абай жалпы не айтқысы келді? Оны бүгінгі қазақ түсініп жүр ма? Осы мен өзім қазақпын. Қазақ жақсы көрем бе, жек көрем бе? Егер жақсы көрсем, қылықтарын қостамасам керек еді. Уә, әрнешік бойларынан адам жақсы көрерлік, көңілге тиянақ қыларлық бір нәрсе тапсам керек еді. Соны не үміт үзбестікке, не онысы болмаса мұнысы бар ғой деп көңілге қуат қылуға жаратсам керек еді. Ондайым жоқ. Егер жек көрсем, сөйлеспесе мәжілісте сырлас, кеңестес болмасам керек еді. Тобына бармай не қылды, не болды демей жату керек еді. Бұл мүмкін болмаса бұлардың ортасына көшіп кету керек еді. Бұларды жөндеймін деуге жөнделер, үйренемін деп үмітім де жоқ, бұлардың бірі де жоқ. Бұл қалай? Бұл айтқанның бірін тұтпай болмас еді. Мен өзім тірі болсам да анық тірі демеспін. Әншейін осылардың ызасынан ба, өзіме өзім ыза болғанынан ба, яки бөтен бір себептен бе, еш білмеймін. Сыртым сау болса да ішім өліп қалыпты. Ашулансам ызалана алмаймын, күлсем қуана алмаймын. Сөйлегенім өз сөзім емес, күлгенім өз күлкім емес. Бәрі де әлдігімдікі. Қайратты күнімде қазақты қиып бөтен жаққа кетпек түгіл өзі жақсы көріп үміт етіп жүріппін. Қашан әбден біліп үмітімді үзген кезде өзге жаққа барып жатты өз қылып үйір боларлық қайрат жанып сөніп те қалған екен. Сол себептен бір жүрген қуыс кеудемін, тегінде ойлаймын, бұды жақсы өлер кезі әттігіней, сондай сондай қызықтарым қалды-ау деп қайғылы болмай, алдыңғы тілеу болмаса артқа алаң болмай өлуге. Бұнда Абайдың өкініші ма? Бұл жақта алғашқы планға шығатын нәрсе өкініш. Яғни
шын жақсы көреді. Бірақ өз айтқандай, басқа жаққа көшіп кеткісі барады. Бірақ өз елін, ұлтын қимайды. Яғни осындай мына бойдағы кер мінездерді көріп, адамның өзін өзі қатты күйіну ғой. Өзін өзін іштей жеу. Бұл ең үлкен мәселе өкініш деп ойлаймын, тоғызыншы қара сөзінде. Бұл қазаққа не береді? Бұл қазақты таптау емес па? Әлде қайрау ма? Бұл жалпы Абайдың қара сөздері бұл қазақтың айнасы секілді. Яғни әр қара сөзін оқисың да, әр түрлі бір проблеманы көресің. Яғни адам өзінің бойындағы проблеманы көргеннен кейін, ол әрине соны мінезден алып тастауға немесе сонымен күресуге әр кезде әзір жүріп дайын жүреді. Менің ойымша ол таптау емес. Абай біздің барометр болғандықтан біз осы мінездерден арылған кезде ғана ұлт ретінде бар сапа жағынан жаңа деңгейге көтерілеміз деп ойлаймын. Абай бізді сол нәрсеге үйретеді әр кезде. Бұл ойын, Абайдың бұл ойын қазақ түсінді ма? Жалпы Рене Декартты философиясында алғашқылардың бәрі осы дуализмнің бастауында тұрған Рене Декартқа ұқсайды да кей жағдайда Абай. Яғни бағана айттым ғой, махаббат пен ғадауат, ақ пен қара, жаман мен жақсы деген секілді. Бұның Абайдың лирикалық кейіпкерлері әр кезде солардың бел ортасында жүрді. Шекспирдің Гамлет секілді «Быть или не быть, вот в чем вопрос» дейді ғой. Сол секілді біз де Абайдан дәл осы нәрсені көреміз. Яғни екі нәрсе. Қазақ толықтай түсінді деп айту қиын. Ол үшін біз алдымен әуелі өзіміз үшін әр қазақ өз ішінде Абайды тану керек, Абайды ашу керек. Абайдың негізгі идеясы бұл жаңағы адамның өзімен өзін арпалыстырып қояды, иә? Әрбір мысалы осы мына қара сөзінің өзінде де жек көріп, оны және жақсы жаққа қарай бұруына, тәрбиелеуге талпындырады. Жалпы Абай шығармалары сіз сияқты жастарға не берді? Не береді? Біріншіден Абай мотивация береді біз секілді жастарға. Сол 1892 жылы жазылған дүние неге әлі күнге өзекті? Біз әуелі соған жауап іздеуіміз керекпіз. Ал жауап сол Абайдың өзінде тұр. Бірақ тек қана бағанағыдай айтқандай әркім өзіне Абайды жақсылап тапсырылу керек. Былайша айтқанда Абай бұл кодты әлі ашылмаған. Біз сол кодты ашқан кезде ғана бағана айттым ғой, сол түретінде көшке қосылып ілгерілей бастаймыз. Рахмет, Әлбек, пікіріңізге. Енді Абайды тереңнен таны білетін және де оның шығармаларын жарқа әлі де шығарып, оны дамытатын сіздер сияқты жас буын аман болсын деп тілеймін. Шығармашылығыңызға шабыт тілеймін. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Жүздескенше.